Амансыздар ма, қымбатты оқырмандарым? Күнделікті таңғы эфирлерім кішкене режимі ауысып жатыр. Бәріңізден кешірім сұраймын. Себебі демалыстан кейін демалыс керек деп баяғыда біреу айтып еді. Сол демалысым осы жолы өте бір насыщенный, өте сондай бір өзіме қуатты физикалық түрден де бір шаршау болғандықтан өзіме-өзім шынмен келемай жатырмын. Енді оны өтірік айтып қайтем. Баршаңызға қайырлы таң. Күнделікті таңғы эфирлерімнің уақыты өзгеріп, сондай бір өзімде бір қызық-қызық күйлерді, қызық-қызық күндерді бастан кешіп жатырмын. Сондықтан кешірім сұраймын бәріңізден. Оның үстіне мына Астанамыздың ауа райы да бұзылып кетті. Білмеймін, басқа аймақтарда қалай болып жатқан. Бізде өте қатты күн суып кетті. Дауыс жоқ дейді. Дауысым естіліп тұр ма сіздерге? Далада өте қатты күн суып кетті. Сол ауа райына байланысты ма? Әлде менің кешегі демалысымнан кейін тағы да демалуым керек болып тұр ма? Өзім бір қызық-қызық күндерді кешіп жатырмын. Баршаңызға қайырлы таң деймін. Таңғы эфирлерді өте қатты жақсы көремін. Себебі адамға таңертең настройка керек. Расстраиваться етпеу үшін настраиваться ету керек. Сондықтан сіз көшейін деп жүрсіз ба Түркияға дейді. Жоқ-жоқ, көшпеймін. Көшпеймін, Астанада қаламын. Осы Астанадан басқа үйге көшкім келіп жүр. Осы үйімізді сатып, жаңа үй алғымыз келіп жүр. Мектебіміз ауысты, содан кейін тағы басқа бір себептермен басқа жерге, осы Астананың ішінде басқа жерге көшкіміз келіп жүр. Сізді сағынып қалыптым дейді, рахмет. Сіздің карантин кезінде жасатқан медитацияға кеше орындалды, қалай елестеттім дәл солай болды дейді. Рахмет. Осындай нәтижелеріңізді жазып тұрсаңыздар, мен қанаттанып, қуаттанып, өте қатты прям осындай бір әңгімелерді тағы не айтсам екен, тағы не берсем екен деп қуанып қалам. Я никому ничего не должна деген установканы қалай қондырса болады дейді. Ол установка біздің қазаққа көп жылдан кейін бірақ келеді. 33 жастан кейін бірақ келеді негізі. Құралай ханым, дата рождениеңізді жазсаңыз бола ма дейді, есептеп бергім келеді. Өз жоныма сөйлеп есептеп бере ғой. 7 август 07-08-78. Таланттың жеңісі құтты болсын. Таңат үлкеніміздің жеңісі. Рахмет көп-көп. Жүгіріп келіп сізді тыңдап отырым дейді. Мен, представляете, жүгіруге шамам жоқ болып тұр. Жаңа ғана кішкене ғана медитация жасап, йогамды жасап, сосын сіздерге қарай асықтым. Сіз берген техникамен 12 жылдық аурудан аяқтым дейді. Алтыным, алтын айым менің. Гуля 56-65. Аман жүріңіз. Алла тағала сізге енді ауруды көрсетпесін. Сіздің кітабыңызды тапсырыс бергем дейді. Менің кітабыммен бірге шашу келеді. Армандар картасына соң Дубайға барып келдім дейді. Өжін. Америкадан сәлем дейді Асхат. Біздің қазақтың қыздары мен жігіттері керемет жерлерде жүр, керемет жерлерді бағындырып жүр. Оразаның ішінде орамал алғам, темір тұрпар деген шашу келген, оны байқамай шкафқа салып тастағам. Жақында машина алып, түсіне дейін аумай тұр ғой фотода дейді. Шок болдым дейді Әлия. Рахмет. Мен осындай нәтижелерге бір тікелей эфир арнаймын ғой деймін. Менің бүкіл күнімді қуантып жіберіңіздер. Мен сіздерді қуантам ба, мен сіздерге бір үміт сыйлайын ба, махаббат, мейірім сыйлайын ба деп шықсам, сіздер мені қуантып жатсыздар. Менің жасап жүрген жұмыстарымның нәтижесі бар екеніне қуанып жатырмын. YouTube-тан әке медитациясын күні кеше тыңдап жыладым, кешіре алмаған әкешімді кешірдім дейді. Керемет. Мен сізді тыңдап, басқа адамға айналдым, керемет, бірақ арасында уайым басады, ештеңеге дауысым соқпай қалады, не істесем болады дейді. Мен жеңгемді қалай кешірем, қанша ойласам да миымнан шықпайды. Ал енді осы тақырыптан, осы сұрақтан бастап айта берейін. Жеңгені
қазақтың келіндерін, күйеу балаларды, жеңгелерді, жездерді Құдай береді. Иә? Бізге олар туысқан емес қой, қан туысқан емес, бірақ біздің ағаларымыздың, інілеріміздің, қарындас сіңілеріміздің, әпкелеріміздің күйеулері. Бұлар біздің Құдай қосқан туыстарымыз. Әсіресе осы қайын жұрт, жаңағы біздің өзіміздің төркін жағымыздағы туысқандар Құдайдың берген, біздің басымызға берген, оны да бір ұлы ұстаздар деп қабылдап, бізге көп сынақтар сол адамдардан келеді. Сол адамдардан, адамдармен жақсы қатынас жасап алсаңыздар, балаларыңыздан келетін келіндермен күйеу балалар вау боп келеді, супер боп келеді. Ең бастысы сол соны саналы түрде түсініп алу керек, что бұл сабақ, мысалы, 7-ші класта, 8-ші класта химия пәнінен экзаменді тапсырмасаң, сені күзге қалдыратын еді ғой, қазір білмеймін, енді күзгі сынға. Күзгі сынға қаласың, сен қайтадан сол тапсырманы тапсырасың, е? Сол секілді сенің қазіргі бауырларыңның екінші жартыларымен отношениең, сенің болашақ балаларың мен қыздарыңның келетін сабақтың репетициясы. Сен ол адамдармен қандай дәрежеде отношенияда боласың, болашақ сенің ұл-қыздарыңнан келетін келіндеріңмен күйеу балаларыңның да отношениесі тура сондай болады. Кешегі эфирден кейін өте көп хаттар келді. Дайректе хаттар келді және осы ашық комментарийде оқысаңыздар көп хаттар тұр. Сонда жазып қойыпты. Мен айтқам ғой, өніңді өшір, иіле бер деп. Сонда сені иле берсе де иле бересің ба? Сенің басыңа шығып билеп кетеді, сені бүйтіп кетеді, сүйтіп кетеді. Сепарация болу керек, граница болу керек деп, е? Граница, сепарация деген сөз негізі бізге батыстан келген. Орыстан келген дейді, жоқ, орыстарда да бұл осы уақытқа дейін болмаған. Мен бұны 2008-2010 жылдары батыстың психологтарынан көп оқитынмын. Осы сепарация, граница, ол біздің қазақтың менталитетіне енді кішкене қате алыстау түсінік. Біздің қазақта о бастан бізде салт-дәстүр бар. Жарайды, ол салт-дәстүрді бөліп қойып қойсаң, біздің қанымыз бар. Біздің қанымыз бөлек. Я оны деген ДНК-ның өзі тексеріп айтып жатыр, я. Ол сіз границаны шектегіңіз келіп, оны тағы бір нәрсені істегіңіз келсе, онда сіз толық ДНК-ңызды өзгертіп, немесе қайта туылып, итальянец болып туылып, немесе орыс болып туылыңыз керек. Демек, мына итальянец дегендер сөз келген кезде айтайын, итальянецтерді де өте көп бір үйде көп папа, мама, туыс, туған болып өмір сүреді. Олардың өзінің психологтарын мен бұны да бұрын зерттегем. Менде де бұл сұрақ өте қатты туындаған сол 2010 жылдар, әсіресе ауылда тұрған кезде, өзім жас келін болған кезде, неге менің границамды бұлар шектейді, неге менің границама кіріп кетеді деген секілді сұрақтар менде де туылған. Сол кезде мен басқа елдердің де психологтарын оқыған кезде, олардың бір өмірлерін тыңдаған кезде, жаңағы итальянецтер өздерінің идеологияларын, өздерінің ата-баба дәстүрін, салтын басқа жақты тош кіргізбейді. Олардың сол политикаларынан ба, өздерінің бір несін мықты сақтайды. Біздің жаңағы границамыз, біздің бүйтуіміз керек, сүйтуіміз керек деген, білмеймін, ол қаннан келген қасиетті сен өзгерте алмайсың. Ол қаннан берілген туысты бізде уже ата-баба сөйтіп жазып кетті ма, ол жаңағындай бір өзгертілмейтін тек қана бірақ та нәрсемен өзгереді. Соны миларыңызға құйып алмасаңыздар, басқа вариант жоқ. Ол сен төбіңнен тартылатып ұра береді. Ол тек қана махаббат пен мейірім. Тек қана махаббат пен ол итальянец бол, орыс бол, басқа бол, бір салт-дәстүрді, бір өмірдегі қиындықты, сол салт-дәстүрден келетін мүмкін, е, жаңағыдай бір ата-ене, қайын жұрт, келін күйеу бала деген проблемаларды шешетін бірақ нәрсе махаббат пен мейірім. Басқа вариант жоқ. Мейлі, мен енді өзім басымнан өткеннен кейін, мен де сіз секілді қазақ болғасын, мен де сіз секілді келін болғасын, ертең мен де біреудің енесі болатын болғасын, мен де осы менталитетте, осы жұртта, осы ауаны, осы қазақтың жаңағы суын ішіп, нанын жеп жүргендіктен, менде де тура сіз секілді проблема болды. Мен де жаңағы ол үшін Америкаға, немесе жандай Дубайға басымайлы көшіп кетті, балаларыңды сол мектептерге бер, сол тілде сөйлет. Содан кейін болды, мына туған туысыңмен бәрімен отрезай, все, жоқ болды, басқа өмірге барып өмір сүр. Сол кезде ғана сенің границаңды ешкім шектемейді. Ал егерде
сен ертең сол балалардан бақыт көрем, солардан үміт көрем, өзің бала бағып отсаң, өзіңнің Алладан үмітің бар болса, ертеңгі күніңнен үмітің бар болса, өзің бір тал бала емес, екі бала, үш бала бағып отырсаң, онда, пожалуйста, осы менталитетке сай, осы салт-дәстүрге сай, осы қаныңа сай қасиетпен өмір сүр. Қазақстанда тұрам, тағы 50 жыл тұрам, тағы да өмір сүрем, бала бағам, ертең 100 жыл баламның бақытын көрем деген бір қандай да бір өзіңде үміт болса, онда жаңағы кешегі үніңді өшір, иле сал, махаббат пен мейірімге бөле, және енді бұл жерде кеше айтуға да ұялдым, жазуға да ұялдым, бір жеріңді қыс. Болды, басқа вариант жоқ. Мейлі, мен осы жерде атып тастасаңдар да, қанша комментарий жазсаңдар да, басымнан өткен дүниені айтып отырмын. Кітаптан оқып, жаңағы бір жерден практикадан біреуден барып ести салған әңгіме емес бұл. Менің де болашақта 6 бала тәрбиелеп отырмын. Осы қазақтардан сіздер менің құдағайларымсыздар. Сіздер менің болашақ жаңағы балаларымның екінші жартыларын асырап бағып отырсыздар. Бізде уақыт жоқ деп кеше мен айтқан болатынмын. Мен өзім четвергтің обедінде отырмын уже. Четвергтің обедін ішіп отырмын. Ертең уже пятница, суббота, воскресенье. Мың жыл уақыт бізде жоқ. Ойбайлап, жаңағы ертең жеңгемізбен бір жеріміз жөндеп алатындай, балаларымызды бүйтіп күштілеп алатындай. Адамның басы Алланың добы, адамның өмірінің өзі ойын секілді. Былай ойын секілді жеңіл қабылдап, жақсы қабылдап үйренбесеңіздер, чем больше всерьез қабылдап, ананың психологиясын бір оқып, орыстыкін бір оқып, қанша біреудікін кигенімен, мысалы түріктің көйлегін кигенімен, орыстың колбасасын жегенімен, итальянецтің лапшасын жегенімен, қан деген нәрсе ол жібермейді екен. Кровь не вода деп бекер айтпайды ғой, сондықтан ол өте бір шепетильный вопрос. Қанша біз ойбай границамыз, біз деген үйтуіміз керек, бүйтуіміз керек десек, қанша біз тұрмысқанмен алда бала келе жатыр, алда сізге келін келе жатыр. Ол мен қорқытқым келмейді, ондай қорқынышпен өмір сүрудің қажеті жоқ вообще. Мен өйтіп қорқпаймын да, сіздерді де қорқытпаймын. Бірақ алда сен бала көтеріп, бала туып, тем более менің возрастымдағы, қазіргі замандағы менің сіңілерімнің інілерімде бізде бэби бум, бізде бала көп. Қазір 5 баламен, 6 баламен ешкімді таңғалдыра алмайсың. Қазір 4 бала деген уже через одну. Әсіресе қалалық жерлерде бала көп, ауылдық жерлерде одан көп. Сондықтан ертең сен бір тал жеңгеңмен өмір сүре алмай жүрсің ба? Сенің 5 балаңның 5 келіні келеді. Жаңағы 3 қызыңның 3 күйеу баласы келеді. Вот сол кезде нағыз жаңағы шашыңды қай жағыңнан жұлып, қай жағыңды тістеріңді білмей қаласың. Сол үшін қазір күш бар кезде, денеде қандай да бір қуат бар кезде бәрін оп-оңай шешіп тастау керек. Оп-оңай, мына санамен, кеше мен айттым ғой, логиканы қосу керек. Ана қайықта отырған маймыл сияқты деп шашты жұлып айғайлаудың қажеті жоқ. Кеше мен күшті эксперимент айтқан болатынмын. Егер тыңдамасаңыздар, кеше эфирді тыңдаңыздар. Вообще менің эфирлерім өте бір маңызды. Целый тарау-тарау кітаптарды бір қазақтың бір-екі ауыз сөзімен жүрекке қонатындай қылып айтам. Өзіме түсінікті қылып айтам. Сол кезде өзім түсінсем, демек менің оқырмандарым да түсінеді деп айтам. Сондықтан логиканы ана кішкентай баланы экспериментке қайыққа отырғызған кезде бала не істейді? Логику включайды. Өрт шықты, не істеймін? Кеше әкем не істеді? Әкем бөшкеден су алып та өртті өшірді. Демек су өртті өшіреді. Дейді, теңізден суды алады өшіреді. А маймылда логика жоқ. Сондықтан маймыл секілді өмір сүрудің қажет жоқ. Ол маймыл секілді өмір сүру деген жаңағындай, ойбай ана жерде біреу граница туралы айтыпты, ойбай мына жерде біреу сепарация туралы айтыпты деген бір ойлармен өзін өзі жаңағы одан ары қарай қиындыққа келіп жатады. Сепарацияны жаңағындай керісінше үлкен адамдарға үйрену керек. Үлкен уже бір жасы 50-ге, 60-қа келген адамдар, керісінше балалардың мазасын алмауға, көршінің мазасын алмауға, басқаның мазасын алмауға үйрену керек. Ал қайтадан менің мазамды алып жатыр, менің границамды біреулер шектеп жатыр деген, қайтадан бұл не болады? Бұл қайтадан эго болады. Ал эгомен итальянец болса да, орыс болса да, француз болса да бәрі алысып жатыр. Себебі адамзат уже түсінді. Адамды тәкаппарлық деген тек көрге тығатын, тек қана тозаққа тығатын. Себебі Құранда бізде сонау 600-ші жылы жазып кеткен біздің сүйікті пайғамбарымыз, тардай ғана тәкаппарлық кеудеңде болса, демек сен тозаққа кіресің деп.
біз кел келген психологияны, кез келген ережені, кез келген жаңағыдай сепарацияңыз болсын, границаңыз болсын, өзімізге киіп бастауымыз керек бірінші. Мен кімнің мазасын алып жүрмін? Мен кімнің границасына кіріп жүрмін деп. Ал біз керісінше қайтеміз. Керісінше ух деп өзімізге жаңағы нені тығып аламыз да, вау деп. Менің эфирлерімді көп қазір 30% ер адамдар көретін болыпты. Бұрын менде 90% әйелдер болатын, қазір енді ер адамдар да көретін болыпты. Сонда маған кейде ер адамдардан хат келеді. Мен жаңағындай әйелдер мынандай болу керек, әйелдерде мынандай деген бір әңгімелерді айтсам, ер адамдар айтады: "Дұрыс айтасыз. Менің әйелім тура сондай" дейді. Ал мен керісінше ер адамдар әкенің рөлі мынандай деген әңгіме айтсам, әйелдердің қышыған жері қасиды. Қышы не деді я, прям дұрыс айтасыз, мен күйеуім сондай, мен күйеуімді үйрету керек, мен күйеуіме сіздің кітаптарыңызды оқыту керек дейді. Қасымыздағы адамға тиіспейміз. Мамаңыз болсын, папаңыз болсын, қасымыздағы адамдарды өзгерте алмаймыз. Мен қазір осыны, дәл бүгін осыны өте қатты түсініп алған адаммын, себебі қасымыздағы адамдарға, тіпті біз кейде мамамызға қараймыз, ағамызға қараймыз, жеңгемізге қараймыз, олар бір-бірінен дұрыс істемей жатқан секілді, біздікі дұрыс секілді, я. У каждого есть своя правда. Сосын бір дүние бар, ақыл сұрамаған адамға барып мазалаудың қажеті жоқ. Сенен ақыл сұрап, сенің алдыңа келіп жылап жүрген адам болса, айт әңгімеңді. Ал бірақ өзімен өзі бақытты болып, ол сенің туған анаң болса да, ол сенің туған жаңағы кімің болса да, оның көзін көріп тұрса да, ол қателесіп жатқан. Оған кірісіп айтуға керек жоқ. Это его карма, ол оның тағдыры, ол оның өтетін, өзінің аяғымен киіп өтетін жаңағы не дейді, тапшкесі, өзіне берілген бір қиындық, ол оны өзі өту керек. Біздің қыздар, қазақтың қыздары әсіресе, білмеймін, бүкіл адамзаттың қыздары да сондай шығар. Біз өте бауырмал келеміз. Біздің жүрегіміз бұрып тұрады. Ана қазақ айтады ғой, бөтегеміз бұрып тұрады. Біз жаңағы төркінімізді жақсы қылғымыз келеді, құрбыларымызды жақсы қылғымыз келеді. Жанымыз ашыған адамға бәрін беріп, соңғы тиынымызды беріп, олардың бір өмірлерін жақсы қылғымыз келеді. Одан тек біз медвежью услугу делаем. Одан біз тек қана оларға масылдық бір психологияны үйретпесек, басқа ештеңке үйретпейміз. Адам бәйтерек секілді. Адам өзін өзі мықты бір күйге, ішкі бір күйіне жеткізіп алу керек. Мен ана жолы Ясауидің басында болған кезде, таңда біз Мейрамгүл құрбымыз екеміз, таңғы рассветті күтіп алдық. Сол кезде тілек тіледік Қожа Ахмет Ясауидің жанында. Қасында Рабия Сұлтан бегім бар. Рабия Сұлтан бегім ханның әйелі, ханның қызы, ханның анасы болған. Өте сондай бір мықты тұлға. Иә, сол жерде тұрып Алладан осы кісілердің бір жаңағындай би бола алған, сұлтан бола алған даналығын бере көр. Балаларымызға, ұрпақтарымызға бере көр. Елімізді аман, жұртымызды сондай бір таң атып келе жатқандағы ерекше бір энергиямен сондай бір күш сұрадық. Сол кезде мен халыққа осы сторисім арқылы тілек тілеген болатынмын. Шын жүрегімнен би болатын ой бер, үй болатын күй бер деп, иә. Үй бола алудың өзі өте қиын. Маған өте көп сұрақтар қояды. Жаңағы баспанадан бастап 10 жыл үйсіз жүрмін, 10 жыл күйсіз жүрмін, үйлендік, үй бола алмай жатырмыз деп. Үй деген сөздің өзі мына ақыл ойды үю. Иә? Не үшін біздің пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан: "Біреуден екеу жақсы, екеуден үшеу жақсы, үшеуден көп жақсы" деп. Үй болыңдар деп айтқан, иә? Үйлі болыңдар деп айтқан. Үйлі болу деген ол жаңағы семьяны құру, отбасын құру. Отбасын құру бұл дүниедегі өте қиынның қиын экзамені. Бизнесті құруға болады, иә, жасап тастауға болады. Мен өте бір бай миллионер осы Қазақстанда енді мен деген Forbes-тағы бір әйелдің сөзін естідім. Маған уже ештеңке керек жоқ деген. Маған ақша да керек жоқ, маған ештеңке керек жоқ. Балаларымды жасай алмай жүрмін. Күйеуіммен отношениені құрамай жүрмін. Адам, біз қазір ақша деп жанталасамыз, иә, бизнес жасаймыз, ананы істейміз, мынаны істейміз. Менің өзгеріс сабағымның осы 20 күндік марафон жасадым соңғы. Ең бірінші сол жерге айтқым келген ойым сол болған. Адам отношениені жасап алмай тұрып, басқа ұшпаққа шыға алмайды. Қанша сен уже әлемнің ақшаларын қалтаңа салып алуың мүмкін. Неге мықтылар суицид жасап жатады? Наркоманнан өліп жатады. Мықты, талантты отношения жасай алмағандықтан. Отношения жасау, ақша жасау деген ол расплюнуть. Ақшаны сен барып бір жерге пол жусаңды барып жасап келесің.
ақшаны адам әйтеуір құдай күші бар болса, әйтеуір бар біреудің қасында жүріп, қайыр тілесе де ақша тауып алып келеді. Көшеге шығып, қазіргі заманда базардың жанында тұрсаң да сен бір табақ сорпаңды алып іше бересің. Отношениені жасау бұл дүниеде жаңағы өте қиын нәрсе. Сондықтан бүкіл миллионерлер, бүкіл мықтылар ең бірінші қазір неге стараться етеді? Отношениені дұрыс жасауға. Сол күйеуімен, әке-шешесімен неге қазір психология хит болып кетті? Себебі психологияның түбінде отношения жатыр. Өзіңмен отношения, өзгелермен отношения. Ал енді неге біздің өзгелермен отношениямыз құрып жатыр? Неге біздер күйеуімізбен, жеңгемізбен, баламызбен отношения жасай алмай жатырмыз? Себебі біз өзімізбен отношения жасай алмай жатырмыз. Жан таласамыз, біреуді өзгерткіміз келіп, басқа біреуді күйеуіміздің мазасын алып, баламыздың мазасын алып, себебі өзімізді өзіміз жақсы көрмейміз, өзімізді өзіміз танымаймыз. Мына Индияға барған кезде психологиялық бір ретриттарға барғанда, былтыр Испанияға барғанда 3 күндік молчание береді. Сол ретритте тамақ ішпейсің, сумен, тек қана фруктылармен, овощтармен және ешкіммен сөйлеспейсің. Тек қана табиғат и сен. Ағаш, гүл, жаңағы топырақ, айнала и сен. Бірінші күні ломка болды менде. Абсолютно ломка деген, тем более мен секілді миллион адаммен общаться етіп, Инстаграмда жаңағы көні-түні обмен энергия, обмен сөзбен дарылдап жүрген адамға өзіңе өзің кіру, өзіңді мына ішіңдегі құралайыңды тану деген өте қиын. Біз датаға өзімізді өзіміз жек көреміз. Мысалы, қазір сіз өзіңіздің өміріңізде өзіңіз бір қабылдай алмайтын, өзіңіз жақтырмайтын, өзіңіздің бір жағымсыз кейіпкеріңіз болады ғой өмірде. Вот сол адаммен өзіңізді представьте, 3 күн табиғатта, орманда немесе теңіздің жағасында 3 күн сол адаммен бірге отырам деп. Өте бір жек көретін, өте бір жағымсыз бір фигураны алыңызшы. Өте бір қиын бір өзіңізге. Енеңіз ба, абысыныңыз ба, тёщаңыз ба, білмеймін, жұмыста бір коллегаңыз ба. Сол адаммен 3 күн тамақ жоқ еще. Тамақ жоқ, тек қана фрукты, су, бір островта жалғыз қалды деңіз. Я? Не істейсіз? Сіз ана адамнан безесіз. Қай жаққа? И представьте, бір бөлмеде отырып қалыңыз сол адаммен. Вот тура сол секілді адам өзімен өзі қалған кезде тура сондай ощущение болады. Тура сондай бір қиындық болады. Мен жаңағы осы өзгеріс марафонында бұны мен практиковать еткем ғажаплайфта. Турцияға барған кезде өзгерісте жасай алмадым, себебі адамдар деген онлайн сабақты оқу өте қиын, қасында бала шағасы ырың-жырың жұмысқа шауып барып келе жатып тыңдайды, ана жерде барып оқиды, үйде кешке қарай түнгі 12-де баланы ұйықтатып қойып оқиды. Адамға өте қиын өзімен өзі жұмыс жасау. Ғажап лайфқа барған кезде Түркияда енді карантинға дейін болды, 3 ғажап лайф болды, үшеуі де карантинға дейін болды. 100 адамнан, 70 адамнан мен Турцияға, Дубайға апардым. Сол кезде қыздарға айттым. Бүгін мысалы кешкі сағат 9-дан ертеңгі кешкі сағат 9-ға дейін ешкіммен сөйлеспейсіз деп. Абсолютно. Даже официантпен, даже келетін жаңағы айналадағы қызметте жүрген адамдармен де ешкіммен. Бірақ сол 100 адамның біреуі де соны сақтай алған жоқ. Біреуі де. Сөйлеп қойдым, күйеуіме сөйлеп қойдым, қасымда балама сөйлеп қойдым, жалғыз барған адамның өзі де қасымда қызға сөйлеп қойдым, тамақ ішкен кезде официантқа сөйлеп қойдым. Адам себебі біз өте қатты зависимый қасымыздағы адамдардан. Вот сепарация деген сөзді солай қабылдау керек. Өзіміз басқан, мен осы мазаны алма дегенді 2016 жылы ма бір постарда жазған. Ешкімнің мазасын алмай өмір сүру керек. Күйеуге шықсаң, күйеудің мазасын алмау керек. Бала тусаң, баланың мазасын алмау керек. Ене, келіннің мазасын. Вот адам өзінен сепарировать ету керек. Ал біз керісінше шешемізді жұлмалаймыз. Сен менің мазамды алып жатсың. Енемізді жұлмалаймыз. Сен менің мазамды алып жатсың. Біз неге ол адамның мазасын алып жатырмыз? Мысалы, жақында маған бір келін жазды. Өте қатты жылаған, еңіреген, мынандай салағылаш роман. Қайнап кесінен өте қатты қиындық көріп жүрген келін жазды. Күйге шыққалы 15 жыл болды, қайнап кем мені адам ғорлы көрмейді. Қайнап кем мені жек көреді. Мен отырған жерде тұрып кетіп қалады. Маған открыто заявляет өзінің ненавистін. Мен өмір сүре алмаймын, қиналам. Балаларым аурушаң, күйеуімнің жұмысы жүрмей жатады. Мен сол қайнап кемнен көрген қиындықты өте қатты
енді вот ана не могу от нее сепарироваться дейді осы жерде біздің границамызға кіре береді менің күйеуіме жаңағыдай мені жамандайды деген секілді иә сосын мен айттым тоқта болды романдарыңды тоқтат осы жерден ал енді айт ол сенен қанша жас үлкен екі жас үлкен енең атаң бар ма жоқ атам енем мен келгеннен кейін біраз жылдан кейін қайтыс болды ол қыздың жүрегінде қандай боль не жатыр ол қыздың жүрегінде до того сені 15 жыл қинайтындай соны білейікші бірінші дедім да ол қыз неге сені до такой степени жек көріп тұр өзінен өзі жек көреді дейді өзінен өзі такое не может быть сен значит сен де оның границасына бір кездері кіргенсің деймін да жоқ мен оған вообще жүгіріп келемін тамағын істеп беремін уже қанша мен онымен жақсы болғым келеді бірақ мен де оның несін көремін да қайта беремін дейді бір кезде түптің түбінде екеуміз қазып сөйлескен кезде кезінде оның мамасын мына келіннің енесін жаңағы келіннің мамасы қатты ренжіткен келіннің мамасы айтады менің төркінім өте мықты болды менің мамам қазір де бар ол кісі өте жаңағындай бізде ақша да болды дүкендеріміз болды менің күйеуге шыққан жерім кішкене жағдай төмендеу болды құдалыққа келген кезде менің мамам жаңағы нелерді лақтырып әкелген киттерді лақтырып жаңағыдай жек көріп сөйтіп қабылдаған осындай жерге күйеуге тиеді деп сен ойлаған жоқпын саған дейінгі төрт қызым бар жерге тиіп еді сен мына бір түгі жоқ төріне де отыра алмадық жаңағыдай кілемдері кір кір жерде төселіп қойған құдан өстіп күте ма деп мамам кезінде жақтыртпады дейді вот дедім әңгіме қай кезде басталған жаңағы қыздың жүрегінде қайын әпкенің жүрегінде кезінде сенің мамаң менің мамамды жылатты менің мамам жылап жүріп қайтыс болды демек мен де сені жылатамын вот мен ол қайын әпкені танымаймын да көрмегем де менде вообще ол қатысым жоқ бірақ ана қыз одан кейін мынандай сообщение жазды сіз менің көзімді аштыңыз менің мамам шынымен кезінде өте қатты енеме деген ненависть болды енем қайтыс болып кетті бірақ ол кісінің жүрегінде не болғанын маған айтқан жоқ дейді бірақ ол қызына көрсетті ғой енді қызына айтып кетті жылады өзінің жоқтығынан өзінің бір жаңағы жоқ жомарттың қолын байлайды дейді ғой өзінің бір жағдайының төмендігінен жылап өтіп өмір сүрген шығар ол ене сол ененің көз жасы қызында қалып кетті енді қызы ерегеспен жүр вот кезінде сенің мамаң менің мамамды жылатып кетті менің мамам сол бір жақсылықты көрмей өліп қалды енді мен де сені жылатамын деген ерегес болып тұр осы ерегесті қайшымен қию керек осы сепарация деген осындай болу керек түбін табу керек неге қай кезде жаңағы терезе ашылып қалды қай кезде боль где началась қай жерде ол қазір қайын әпке мен қайын сіңілі бітпеді ма кезінде құдағилар бір бірімен бітірмей бір біріне жіберді ма сол негативтің энергиясын қап қара қылдырып бір біріне деген қарғыспен бір біріне деген көз жаспен енді қазір міне келін мен қайын әпке бірін бірімен арпалысып жүр ертең бұл қыздарға өтеді мына жақта өзінің балаларына өтеді мына жақта өзінің балаларына өтеді тек қана махаббат пен мейірім сол тірі жүрген қазіргі құдағи барып үйіне қонаққа шақырып содан кешірім сұрап жаным ау мен жас болдым білмедім кешір тәкаппарлық қой сол кезде жаңағы дұрыс пакет әкелмеді дұрыс кит әкелмеді дұрыс сырға салмады деген нәрселер адамның жанын жейді сол үшін кешірімді болу керек қазір отношениені түзеп алу керек қазір пока ана мен сол қызға сол келінге айттым пока сенің мамаң тірі кезде қайын сіңілінің алдына жылау керек ана қайтыс болып кеткен адамдар үшін кешірім сұрау керек кешір кезінде біз түсінбедік қазір мына балалар аурушаң мына екі жас дұрыс өмір сүре алмай жатыр мына өзіңнің інің страдать етіп жатыр менің қызым страдать етіп жатыр кешірейік кәдімгідей бір адам иілу деген не адам иілу деген осы үніңді өшіру деген не үніңді өшіру деген осы себебі ана шиеленіскен мынандай бір тағдырлар шиеленіскен оқиғалар бір біріне деген айтқан сөздер по цепочке мына иттің шынжыры секілді адамды былай бұғаулап алады шынжыр дегенді білесіздер ғой шынжыр цеп посадить на цеп қайын сіңілі келінді посадила мысалы келін түсінбейді не істедім мен оған дейді мен оған ештеңке істеген жоқпын мен жап жас болып келдім жүгіріп жүремін келіндік обязанностьімді жасап жүремін келіндік бір дүниелерімді жасап жүремін мен не істеп қойдым дейді сен ештеңке істеген жоқсың бірақ сенің мамаң уже істеп қойды кезінде бір ауыз сөзімен жүрекке жара салды енді мына жақ ерегесіп жатыр иә мына жақ қазір мықты болып алған күшке мініп келінді давить етіп жатыр иә сондықтан
аналарымыздың, әкелеріміздің жетпеген армандарына жетуге, бүкіл осы роттың, бүкіл тектің ақ жауынгері болуға күш алу керек. Батыры сен болуың керексің. Батыр болып, сол оқиғалардан, сол бір қиындықтардан биік болып, өзіңді жасауға, ол ұрпақ үшін, өзің үшін. Себебі ондай қиынын шиеленіскен жерлерде жоқшылық болады, қиындық болады, ондай жерлерде бейберекетсіздік болады, ондай жерлерде бірін-бірі қарғау болады, ондай жерлерде бірін-бірі жек көру болады, ол балаларға кетеді. Балалар оқуға түсе алмайды, балалар баспанасыз жүреді, балалар өзінің дұрыс күйеуіне шыға алмайды, дұрыс әйеліне үйлене алмайды. Өмір бақи қиындық по цепочке ары қарай жеті ұрпаққа дейін кете береді. Бір қарғыс жеті ұрпақты бірақ алады дейді. Біздің тіпті тарихтың өзін қарасаңыздар, біздің ата бабамыз өте қатты ұлы жібек жолында жатқан, өте бай болған, отырардың өзін, жаңағы біздің салған Яссауидің кешегі мавзолейін қараңыздар, қанша метр биіктікке сол кездерде қандай байлық болған, сол кезде қандай билік болған, иә? Сол мына мықты ұрпақтан әлсіз ұрпақ туылады дейді ғой. Әлсіз ұрпақтан керісінше мықты ұрпақтар оянады дейді. Иә? Сонда біздің отырардың күйреуі, біздің ашаршылық, біздің соғыс, бұның бәрі сол бір кезіндегі аталардың бірін-бірі қарғысы, бірін-бірі жиюі, бірін-бірі кешіре алмауы, бірін-біріне деген ненависть. Бізге қарағанда мына батыстың адамдары, орыстың адамдары, енді олар мақтап бізді жақтап жатқан жоқпын, бірақ кешірімді үйреніп алған. Кешірім, біреудің мазасын алмай өмір сүруді үйреніп алған. Көпшіліктері, енді бары болмаса да, көпшіліктері, қазір мына жерде сұрақтар тағы келіп жатыр екен. Армандар картасын бір дегенде жасайма дейді. Армандар картасын негізі мен өзім отбасымен жасаған жақсы көремін. Балалармен. Балалармен әр қайсына бір қағазды кесіріп алып, менің өзімнің армандар карта наборымда самоклеюші пленка дейді, бет астын ашып жапсыра бересің. Клей керек жоқ, тек қана қайшымен өзіңе керек суреттерді, 300-ден аса суреттер бар. Соны алып, жаңағы каждый баламнан, мысалы, сен нені қалайсың? Мысалы, біз осы жол Елдана Америкаға кетіп бара жатыр. Америкаға мен жазда, август айында Елдананы апарып, папасымен бірге сол жақта бір екі аптадай қыдырып, жаңағы бүкіл Силиконовая долина дейді, бүкіл жаңағы кереметтердің бәрін балаларға көрсетіп, сөйтіп қайтамыз ба деген виза шықпайды қазір. Мына карантиннің кесірінен, сондықтан жаңа жылға жоспарлап отырмыз. Жаңа жылда Елдана как раз бір семестрін бітірсе, жаңа жылымызда сол визамыз шықса, армандаймыз. Енді оған өте көп ақша керек. Жаңағы папамыздан сұрап отырмыз қазір. Бәріміз жаңағы құдайым-ай осы поездкамыз болып кетсе екен деп, соған армандар картамызға Нью-Йоркты, жаңағы бір сұрақ нелерімізді жабыстырып, иә, мысалы, біз Новый годта жасаған армандар картамызға жаңағы сол жаңа жылды отбасымызбен, Камилияда барлығымыз баралсақ екен деп, сондай бір күнделікті қосып қоятын да кейбір нюанстар болып жатады. Қалай бай болуға болады дейді. Отношениені дұрыстаңыз. Мен баяғыда, осы өзгеріс сабағында соны айттым, баяғыда ең бірінші бір жылдары психологқа барып жүрген кезде Москвада бір психологтың алдында еңіреп жылап отырмын, етегім жасқа толып. Маған ақша керек, маған байлық керек, бай болғым келеді, кредиттерім жапқым келеді, хочу машину, хочу квартиру, Алматыда тұрғым келеді, балаларыма күшті лицейде оқытқым келеді, қарсыз өмір сүргім келеді деп. Сөйткен кезде жаңағы психолог сұрады, какие у тебя отношения с мужем? Нормально тұрып жатырмыз, әйтеуір балаларымыз бар. Какие отношения у тебя со свекровью, как отношения с родителями, с братьями, жаңағы туысқандармен отношениең қалай дейді. И бәрі нормально, обычно қазақтар секілді, сәлем пока, бәрі дұрыс, тойларда кездесеміз, арасында ұрысамыз, нормально. Не тоқтатып, мен байығым келеді, мен бизнес жасағым келеді, мен бір зарплатамен өмір сүргім келмейді, мен бай болғым келеді деп жаңағы қақылдап қайта-қайта айта бергенде маған айтады, ең бірінші адам баю үшін отношениені дұрыстау керек. Отношениені дұрыстамасаң, бір жерде бір адаммен жаңағындай шиеленіскен қайынсіңіл, жеңге, шешеңді судить етіп, менің шешем оңбаған, менің енем оңбаған деп жүрсең, ешқашан сен байымайсың деді. Сосын мен айттым, менде нормально отношение, нормально, олар да нормально, менде нормально, маған байлықты айтыңызшы дедім. Маған айтты ғой, что сізге барған адамдар
супер өсіп кетіпті, отзывтар өте керемет, сіз елдің бәрін байытады екесіз, сіз деген, сіздің бір консультацияңызды алған адам супер-пупер байып бітеді екен дедім да. Вот маған байудың құпиясын айтыңыз. Финансово я хочу независимо быть. Адамға тәуелді болғым келмейді, адамнан сұрағым келмейді. Мен вот хочу, чтобы мен жаңағы өмірім бір күнде күшті болып кетсін, соны маған айтыңыз. Мен сізге ақша төледім ғой сағатыңызға. Давайте айтыңыз деп. Енді ана тәкаппарлық деген кеуде деген бейді болып тұр ғой, енді мен Москваға келдім, мен саған ақша төледім, давай айт деп. Сол кезде ана кісі қайтадан айтты. Надо отношения с мужем поправить. Прям гармония болу керек. Үйде адам таңертең үйден шыққанда жұмысына асығып, кешке қарай жұмыстан қайтқанда үйіне асығатындай, өзінің күйеуімен, өзінің әйелімен екеуі бірге әңгімесін айта алатындай, екеуі бір төсекте жатып қуана алатындай, екеуі медовый месяцқа, медовый денге, хотя бы бағана айттым ғой, жаңағындай адам жалғыздан жалғыз бір жерде отыра алу керек күйеуімен. Мен даже өзімнің жаңағы оқырмандарыма көп сұрақ қоямын. Күйеуіңізбен үш күнге, екі күнге бір жаққа шығасыз ба дейді. Жоқ дейді, біз балаларымызбен шығамыз, жаңағы қасымызда кішкентай баламыз бар, біз енді қазақтар өте көп туып тастаймыз ғой, өзіміз жалғыз шыға алмаймыз дейді. Неге шыға алмаймыз? Потому что біз күйеуімізбен әңгімеміз таусылып қалған. Неге аталар, әжелер елуден асқанға немерелеріне жабысады? Потому что күйеуіне жабыса алмайды. Күйеуін көрсе ұрсып қалады. Күйеуін көрсе бір бірін нетеді андай. Бізде баяғыда бір ауылда кісі болған, апа поликлиникаға 10 күнге жатып шықса, шыққан күні атаны санаторийға жібереді. Ата санаторийдан келген кезде апаны басқа қалаға, Астанаға қызының үйіне жібереді. Апа қыдырып келген кезде атаны жібереді. Сонда біз таңғаламыз да, неге апа мен ата кезек-кезек кете береді, бір-бірін көрмейді деп сөйтсем, екеуі бір-бірін көрсе ұрсып қалады деп. Сол үшін екеуін бір-бірін көрсетпейміз деп балалар айтады да. Сол кезде мен күлгем, енді күлсең кәріге күл дейді, бірақ мен өйтіп күлгім келмейді, мен өйтіп болғым келмейді. Қазір енді күлетін кәрі де қалмады, иә, бір шынымен басыңа келеді дегенсің, ондай күлкіден де қорқасың. Сондықтан біз аталар, әжелер неге немереге жабысады, баласына жабысады, әйелдер баласына жабысып алады, жаңа келін мен баланың ортасына түсіп алады, потому что өзі личный отношения жасамаған. 50 жыл 40 жыл күйеуімен өмір сүрсе де отношение қора бытысып жатыр. Ана жерге кірсе бір бірімен сен өл, сен қақпас қатып қал, сені бір бірін жек көреді да. Или жаңағы әйел мықтырақ болса күйеуін жеп тастайды уже. Күйеуі или араққа кетеді, или төбенің басына кетеді, немесе тоқалға кетеді. Біздің энергиямыз жаңағы жеп тастайды. Бір мықты психологтың сабағында отырған кезде жаңағы бір әйел айтты осылай: мен күйеуім екінші әйел алып кетті деп еді, сен қуып жібердің деді. Нет, я его люблю, я его обожаю, я все делала, мен жаңағы баласын да тудым, қызын да тудым, басқа елге кетіп қалды дегенде жаңағы псих, жоқ, сенің энергияң, сенің күшің оны прям қуып жіберді деп. Сондықтан біздің бір жалмаңдаған энергиямыз, жалмаң жалмаң етіп жүреміз ғой осы әйелдер кейде. Қараймын да, енді бұл енді күлкілі оқиға, бірақ енді күлуге де қорқасың. Шынымен біз чересчур жалмаңдаймыз. Мен неге кеше үніңді өшір, махаббат пен мейірім деп сағаттап айтуға шаршамаймын, иә? Сол жалмаңдағанымызды кішкене махаббатқа, мейірімге қарай бұруымыз керек, отношениені жасап үйренуіміз керек. Отношениені жасау үшін көп күш керек, бизнес жасаған секілді күш керек. 6 балаң болса, 7-сі күйеуің. Ал балаларыңды қалай тәрбиелейсің? Тура солай. Сатия Дас деген кісі бар, неде, YouTube-та бар, Instagram-да да бар. Сол кісі айтады, мықты психолог, өзі украин ұлтынан. Сол кісі айтады, 3 балаң болса, 4-сі күйеуің. Мужа надо воспитывать дейді. Күйеуді кәдімгідей, себебі әйелде энергия көп. Психологтар айтады, 7 есе еркектен энергия көп дейді. Қазақ айтады, қыздың 40 жаны бар дейді. Біздің жаңа энергиямыз көп болып кеткеннен кейін жұмысқа кетеміз, бизнесқа кетеміз. Сол энергияны балаға, күйеуге отношения строить етіп үйрену керек. Кәдімгідей, мына отношения дегенді үлкен бір өміріңнің проекциясы қылып алу керек. Біз күйеуге тиеміз деп ойлаймыз, может меня будет развлекать деп. Мен өзім солай ойлағанмын, күйеуге шығамын да спальныйда клубника жеп күйеуіммен бақытты болып жатамын деп. Какой там атаң басы, ол да жоқ, тем более қазақтың отбасында, иә. Бала туамын да ойлағанмын, балам ана сериалдағы сияқты манежге бүйтіп жатқызып қоямын да, ана төбесіне мынандай шыңғырлаған ойыншығын қосып қоямын да, сөйтіп барып өзім бақытты болып күйеуіммен клубника жеп жатамын десем, какой там чаш туда.
күйеу бір жақта бала деген 24 сағат аңыраған жылаған температура жеткен оказывается вообще өмір ондай емес екен иә сондықтан жас қыздар мына жерде отырса қазір өзімнің қыздарыма да соны айтамын мен саналы түрде ой ойлап күйеуге шығу керек отношениені жасап күйеуге шығу керек негізі әйел адамға әй дейтін әже қой дейтін қожа болған өте дұрыс жаңағындай күйеуден қашпау керек күйеу мені бүйтіп жатыр екен сөйтіп жатыр екен қинап жатыр екен менің жаман жерлерімді айтып жатыр екен деп безілдеп қашып кетпеу керек күйеу деген ол ұлы ұстаз өмірлік саған үйрететін ұстаз байлықты үйрететін билікті үйрететін нағыз жаңағы сабақты күшті оқыған би апалар болады кейде бір ауылда бір би апа болады кейде бір үлкен бір әулеттің би апасы болады сондай бір кезінде біздің домалақ аналар гауһар аналар сол рабия сұлтандар би болған ғой кәдімгідей өздерінің күйеуін хан жасаған баласын хан жасаған басқаларын хан жасаған сондай билікті үйрену керек кәдімгідей тәрбие сабақ ол жаңағындай жетісіп жүрген ешкім жоқ бәріміздің күйеуіміз сондай зато сол сабақты өткен кезде ғана сен байлыққа билікке абсолютный любовьқа абсолютный бір жүректегі бір кең дүниеге шығады екенсің ғой ғажайып қай кезде болады сен отношениені жасағанда қатынасты сол күйеуіңмен сол балаңмен сол басқаңмен бір ғана жаңағындай бір дүние ең жаман нәрсе от себя не убежишь сен жаңағы ұрысқақ күйеуден қашып кетуің мүмкін ұрысқақ балаңнан қаша алмайсың енді қазіргі заманда одан да қашып жатқандар өте көп баласынан безіп жатқандар ата анасынан безіп жатқандар қарттар үйіне өткізіп жатқандар ол енді өте білмеймін енді ана дүниеде қиын шығар енді бұл дүниеде де жетісіп жатқан ешкім жоқ иә бала тәрбиесі сабағы не туралы болады дейді бала тәрбиесі сабағы бала туралы болады баласы бар аналарға жаңағы жасы 70-те болса да жасы 25-те болса да бала күтемін деп жүргендерге өте керемет болашақ мен балалы боламын деп жүрген адамдарға проблема отцов и детей мамалармен қиындарға папалармен қиындарға бәріне в общем бала тәрбиесі деген енді мен практикпін ғой 6 балам бар балаларымның бүкіл бұл қайсы коуч дейді бұл номер один коуч ең бірінші 2016 жылы қазақ тілінде ең бірінші коучингті айтып келген құралай ханым деген коуч декреттен жұмысқа қашан шыққан дұрыс дейді осы мәселемен енді өте қиын былай тартсаң арба сынады былай тартсаң өгіз өледі иә адам өзінің бір күшін білу керек мысалы мен елдананы туғаннан кейін бір жылдан кейін жұмысқа шықтым өкінем ба өкінем өте қатты өкінем талшынды туғаннан кейін 6 айдан кейін жұмысқа шықтым өкінем ба өте қатты өкінем и то қараңыздар менің мұғалімдік жұмысым аптасына 3 күн болатын мен университетте ассистент болатынмын практикалық сабақтардан беретінмін ол кезде лекция оқымайтынмын қандай да бір практикалық сабақтарымды аптасына 3 күн аптасына кейде 2 күн сөйтіп барып кеп жүретінмін сонда мен аптасына 3 күн ғана болсам да қазір қатты өкінемін сол кезде баламды няняға тастағаныма сол кезде баламды өзімнің мамама тастағаныма өте қатты өкінемін өте енді өкінгенде өкіріп тұрып өкінемін содан сабақ алыңыздар одан кейін таңат пен қарақатты егіздерімді 2 жыл еміздім 2 жыл прям 2 жасқа дейін еміздім 4 жасқа дейін өзімнің көзімнің қарауында болды есіктің алдында магазин болды таңертең олар ұйықтап жатқан кезде жүгіріп неге барып келемін товар жаңағы бірдеңкелерге прям үйде жұмысым үйде болды солар көзімнің алдында өсті үйде көмекші няням болса да жаңағыдай көзімнің алдында өсірдім және сол кезде бір психологиялық өзімнің деңгейімнің дұрыс болғаны ма білмеймін 6 жылдай үйімде орыс қыз Валямен пост жазғам ол туралы тұрды кішкентай қыз өзім тәрбиелеп сондай бір өмірінде бір көңілінде махаббаты бар сондай бір қыз кішкентай қыз өзімнің қыздарым секілді өзім секілді бақты өзім секілді қарады ешқандай бір не болған жоқ бірақ
жаңа Камиляға, Талшынға, Елданаға ерте декретке кеткеніме өкіндім. Енді біз қазақ болғасын жаңағы үйлі болғымыз келеді, күйлі болғымыз келеді, жан таласамыз, баланы тастай сап жаңағы өзіміздің бір бизнесімізді ашқымыз келеді. Егер де шын жағдай өте қиын, нан табу керек болса, онда шығуға болады. Енді білесіздер ғой, жұмыс істеп жүріп былтыр уже міне 2 жыл болып қалды, 5 баласынан айырылып қалды. 5 қыз бірдей өртеніп кетті. Өте қиын енді. Баланы туғаннан кейін бағу керек. Одан кейін қыз баланы жаңағыдай бөтен қолға бермеу керек. Қыз баланы, білмеймін, 13-15 жасқа дейін көздің алдында. Көздің алдында, прям қазір видео звонок та бар ғой. Бөтен үйге қондырмау керек. Менде көп қыздар қазір хат жазады, иә. 8 жасымда зорланғам, 5 жасымда зорланғам. Қазір педофилизм деген, білмеймін, адамдардың қазір санасы қандай деңгейде екенін білмеймін. Өте көп. Қыз тудыңыз ба, прям қызыңызды қолынан жетектеп көзіңіздің алдында жүріңіз. Жаңдай қыз туған үйде басқа бір жамағайын, жегжат, студент, мне кажется, енді қазақ бетіп тұрғыза береміз ғой. Басқа ер адамдарды үйге тұрғызбау керек деп ойлаймын. Қанша ол енді менің, кешіріңіздер, енді қазақтар енді бірінің баласын бірінің үйіне жібере береді ғой. Ол балалар 13 жаста болсын, 15 жаста болсын, қазір деген түрлі дүниені телефоннан көреді, түрлі дүниені YouTube-та да тұр. Жас қыздарға, балаларға босып кешіткен. Мынандай көздің алдында қарау керек. Жаңа жұмысқа кетіп қалып, командировкаға кетіп қалып, баланы жаңағы біреуге тастап кетіп, қыз баланы, ол бала әйтеуір құрт жеп су ішіп өсе береді ғой, нан жеп су ішіп, иә, енді ол балаға кішкене білмеймін, ол баланың өзі де зорланып, қазір қорланып жатқандар өте көп. Сондықтан тудыңыз ба, қарау керек. Жандай, енді күндіз бір жерлерге жұмысқа барып келемін, жағдайым жоқ десеңіз болады. Ал егер де мынандай ой болса, дипломым үйде құр жатыр, жаңағы өзім қарайып қалам, бітіп қалам деген қорқыныш болса, қазір деген мен секілді сарнап отқан психологтар өте көп. Мен өзім 40 жасымда тек қана осы жаңағындай 40 емес, 38 жасымда психологияға қанша жыл оқып, үйде балалармен бірге кітаптарымды оқып, дамып, семинарларға барып келіп оқып жүріп, сол кезде ғана 38 жасымда психолог болдым. Оған дейін менің инженер-программист бірінші мамандығым. Сонда кез келген уақытта адам тіпті 80-ге келіп қазір йога жасап, Эвересттің басында ту іліп шауып жүрген апайлар, жігіттер өте көп. Қазіргі заманда кез келген уақытта білім алуға, кез келген уақытта ол қарайып қалу деген дүние, ол бұрынғы заманда шығар жаңағы. Сен тек қана бір заводқа барып жұмыс істейсің, инженерсің. Енді сен бір 5 жылдан кейін барсаң, сенен кішкентай балалар жұмыс істеп жүреді, сен соның қарамағында болып қаласың деген стереотип ол. Ескі дүние. Ол баяғы заманда өтіп кеткен дүние. Қазір кез келген 35 жаста ес жидің ба, балаң өсті ме, 35 жаста бизнес жасауға болады. 45-ке келдің ба, 45 жаста жасауға болады. Ол ішкі желание адамда қасиет болса, алмас қылыш түп сап қап түбінде жатпайды дейді. Ол всегда жарып шығады. Демек, қазір сізді бала туғызып, Құдай баланы да біреуге жаңағы сынақпен береді, иә, біреулерге бермей сынайды, біреулерге беріп сынайды. Балаға деген көзқарас ана болғаннан кейін өзгеше болу керек. Сондықтан мен өзімнің басымдағы опытты айтып жатырмын. Өзімнің басымдағы болғаннан кейін айтып жатырмын. Қызды қызғыштай қорып, үкілеп өсірген дұрыс, дейді Оразгүл Армани. Аха, дұрыс айтасыз. Қызғыштай қору деген енді қызғыш құсты білесіздер, қалай қориды өзінің балапандарын. Тура солай қорып өсіру керек. Баланы асырап алу туралы айтыңызшы, дейді. Өте керемет. Баланы асырап алу деген көп жағдайда қазір эко жасап жатады, жаңағындай жан таласып 15 жыл уақыттарын, 20 жыл уақыттарын өзгертіп алады, иә. Май көтен бір баланы асырап алсаңыз, өзіңізде дүниеге бала келесі. Ондай нелер өте көп. Ондай отбасылар өте көп. Өздері баланы асырап алып, мысалы 3 жыл балалы болмайды, 5 жыл балалы болмайды, содан кейін асырап алып, ары қарай балалары дүниеге, өздері дүниеге қандай диагноз қойса да, қандай себебі мына аналық, әкелік мейірім оянған кезде балаға, сол кезде бала дүниеге келіп қалып жатады, иә. Баланы асырап алу деген 7 ұрпаққа деген адамның кармасын тазалау, егер де эзотерикамен айтатын болсам. 7 ұрпағыңызға дейін жаңағындай бір аурудың, қарғыстың 7 атаны былай, 7 ұрпақты былай тазалап тастау. Егер де жетім баланы, қазақтың сөзі де бар ғой, жетімнің көз жасын сүрткен адам, ол сауаптың сауабы. Ол 7 ұрпағыңыз алдына қарай өзіңізден туған тағы 7 ұрпағыңыздың тазалайсыз. Мүмкін сізде қазір бала бола алмай жатқаны, 7 атадан келе жатқан қандай да бір қарғыс,
бір жамандық энергия болса, кезінде білмейсіз ғой, бас кесер болды ма, ата-бабамыз ұры болды ма, қары болды ма, біреуді жылатты ма, біреудің қарғысына келді ма, адам өлтірді ма, суицид жасады ма, неше түрлі энергиялар болуы мүмкін. Сол жеті ұрпақты мен родологияны зерттегенде де сондай болған иә. Осы асырау туралы бір кісінің несін тыңдағанмын мен. Біз Турцияға бір правдинаның семинарына барған кезде бір үлкен апай айтты. Соғыс кезінде дейді, бір ата мен әже уже бір жастары 40-қа майын үлкендеу кісілер, балаларының бәрі бомбаға түсіп өліп кеткен, соғыста қайтыс болған, екеуі тұрып жатқан, сол кезде бірін-бірі жетектеп екі ұл ауылға кепті. Әкелері, шешелері өліп қалған, адасып кеткен екеуі. Сосын ана кісілерді алып алып, өте керемет баққан екен. Күшті қылдырып оқуға түсірген ана әйел мен ер кісі, өздерінің басқа балалары болмаған, сол екі ұлды асырап баққан. Және сол ауылда ешкім білмеген екен, олар басқа жаққа көшіп барған ба, ешкім білмеген олардың бөтен екен. Солардың балалары секілді екеуі сөйтіп өсіп кеткен. Сонда жаңағы екі жетім баланың қызы келді сол семинарға. Сол кісі сол кезде асырау туралы әңгіме болғанда сол кісі айтты. Жаңағы бір ұл дейді, өте мықты медик дейді. Бүкіл жаңағы министрлер, бүкіл Россияның мықты-мықты кісілері жаңағы кісілерге операция жасатқызады. Өте атақты медик болған. Біреу өте атақты музыкант екен. Сол неде. Бізде дейді, сол ата мен апаның басқа туысқандарында, племянниктарында, мы все миллионеры дейді. Совет өкіметінің кезінде біз вообще икрамен жаңа бал жағып жеп отқанбыз дейді. Татаво ана екі бала сол бүкіл біздің роттың бәрін тазалап тастады дейді. Біздегі қиналып жүрген кезіндегі ауылда тұрған все живем керемет курортный жерлерде тұрамыз, керемет. Біздің прям өміріміздегі жаңа бір ажырасу жоқ, қиындық жоқ біздің даже ұрпақтарымызда дейді. Бізде прям барлық немерелер, барлық нелердің барлығы қазір высокий-высокий должностьтарда, керемет-керемет театрларда, актерлар, актрисалар, журналистар өте сондай жаңағы ұрпақ кеңге жайылған дейді. Вот сол кезде сол менің жүрегіме өте қатты естілген, сол жүрегіме бір қадалған сөз болды. Сондықтан жаңағы түсінем, қиын, бала көтер алмау өте қиын, адам өзі көтергісі келеді, өз ұрпақ туғысы келеді, өзінің тамырынан баланы асырап алу деген ол батырлық. Иә, ол бала қалай туылды сен қарамайсың, көзің жұмылып тұрады. Сен татып балаға деген мейірімнен ол баланың әкесі алқаш болды ма, наркоман болды ма, ол бала ауру ма, сенің көзің жұмылып тұрады да, тек қана аналық мейіріммен сен баланы қолыңа аласың. Ештеңкеге қарамайсың, ол кім болды саған не важно. Иә, мысалы көбісі айтып жатады ғой, жаңағы экадан туу керек. Жақында осыны Бекболат Тілеухан да даже парламентте не қылды, үлкен сөз етті. Мысалы көбісі айтып жатады, баланы асырағанда қорқамыз. Маған хат жазады, мысалы 7 жыл болды бала асырап алыңыз деймін, жетімдер үйінде жылап жатқан бала. А вдруг оның әкесі наркоман, а вдруг, ал сіз қазір күйеуіңіздің ұрығы жоқ, сіз эко барып жасайсыз. Ол эконың ұрықты кім беріп жатыр, қайдан білесіз? Может, тоже бір наркоман беріп жатыр. Мүмкін кезінде жаңағы тексіз біреу беріп жатқан шығар. Сіз қайдан білесіз? А, иә дейді. Экоға кім барып ұрығын береді? Ақшасыз жүрген адам беріп береді, ақшаға сатады өзінің ұрығын. Сол секілді сіз қайдан білесіз? Ол жерде аналық мейірім, әкелік мейірім бүкіл негативті шайып кетеді. Нәзік әлемге сену керек, Аллаға сену керек. Алла сенің сол жетімнің көз жасын сүртіп, сол детдомда жүргенде сенің босағанда, сенің үйіңде, сенің наныңды, сен су ішсең су ішіп, сенмен бірге, сенің мейіріміңді, сенің құшағыңда жатсын. Ана суық төсекте жалғыз өзі жылап еңіреп, бұтында памперсі ауыстырылмай, жаңағы қиналып жатқанша, сүтін бір ішіп, бір ішпей жатқанша, сенің үйіңде, сенің құшағыңда бүкіл аналық мейіріміңді жаңағы экстрасенс кезіп, ананы кезіп, мынаны кезгенше оп-оңай дүние бар да, жаңағындай қазір тем более все пути есть. Біздің Қазақстанда сатылмайтын дүние жоқ. Иә, көп сайып жатады, документ жинау қиын, анау қиын, мынау қиын дейді. Адамдар кредитті де барып бірдеңке алып жатады ғой. Адамда желание болса, все пути открываются. Все пути. Жақсы адамдар кездеседі, жақсы адам баланы мен асырап алам деген ойды мына жерге құйған кезде, мен бұны баяғыда бір семинарда осы әңгімен айтқам. Бір семинарда өсіні айтқан кезде маған сосын бір кісі хат жазды. Сіз маған сол ойды бердіңіз дейді. Мынандай бір вирус секілді. Бірақ мен ауылда отырмын. Үй енемнің атында, менің атымда да үй жоқ. Мен қазір барып детдомға заявление жазсам,
баланы алатын жерге барып жазсам, маған күйеуімнің жұмысы да жоқ, екеумізде жай мынандай бір зарплатамыз да жоқ, ИП-да жұмыс істейміз, ешқандай пенсионымыз жоқ, бізге қалай береді, мен даже ойлаған жоқпын дейді. Аяқ астынан маған Құдай берді дейді. Менің жаңағы аналық мейірме, ол чудо, ғажайып, просто сен ниет, қазақта айтады ғой, Құдай ниетіңе береді. Просто сен ниеттен мен сол баланы алам, маған Құдай асырап алам. Басқа путь жоқ болса, басқа жол жоқ, сен маған басқа жолын жауып тұрмасаң, Құдай бір жетімектің осы дүниеге келіп, жаңа қиналып жүрген бір баланы мен үйге алам, мен бағам десең, жүрегіңде сол болса, өзіңде сол батырлық, ол деген үлкен батырлық. Мен ол асырап алған аналарға, әкелерге прям жаңа батыр ана, батыр әке деген медаль берер едім. Себебі сен ештеңеге қарамай, оның тұқымына, оның ауруына, оның ешқандай бір ештеңкесіне қарамай, көз жұмып, тек қана мейіріммен, махаббатпен соны сен бөліп, және одан кейін де сен ешқандай оны бөлмей, жармай бағып жүрсең, ол деген көбісінде сосынандай страх болады. Ертең ол деген өзінің әкесін іздеп кетеді, өзінің шешесін іздеп кетеді, немесе жаңағы бірдеңке болады. Егер сен солай ойласаң, ол солай болады. Тек қана жақсылықтан үміт ету керек. Сен бүкіл мейіріміңді берген кезде ол бала ертең білет, қазіргі заманда уже ДНК-ны қанымен тапсырып барып, жаңа 20 мың теңге ма, 40 мың теңге ма барып тапсыруға болады. Ал ертең олар смартфондарынан қарап, мынау менің әкем, мынау менің шешем дегенді біліп отыратын болады. Будущем уже технология дамып жатыр. Қазір уже кейін біз уже WhatsApp-тан бір-бірімізге тамақтың дәмін беретіндей сондай дәрежеге жетеміз. Унитазға отырсақ, уже біздің мына жерде ертең гемоглобиндарымыз, эритроциттарымыз шығып тұратын сондай күнге жетеміз. Уже технология, уже Илон Маск ана Марсқа ұшып жатыр. Ертең біздің балаларымыз телефонға қарап ақ уже өздерінің ДНК-ларын определять етіп тұратын болады. Мынау сенің папаң емес екен, будущем уже жаңағыдай біреуден туып ап, әкеп сенің балаң деп бағатын уже ондай заман болмайды. Ақиқаттың заманы келе жатыр. Баяғы заманда бір секреттерді тықса, бірдеңкелерді бірдеңке қып, бірдеңкені білдіріп жүрсе адамдар, болашақ уже қазір шынайылық, ақиқат деген нәрсе келе жатыр. Қазіргі заманда мынандай фото, видео, әсерлеп, бетіңді фото монтаж жасап, фильтр қою деген уже адамдар уже жек көреді. Асханаға барсаң да, қазір сондай ресторандар бар, әйнекпен тұрады поварлар. Повардың киген қолындағы перчаткасы, бетіндегі маскасы, тұрғанын бәрін адамдар көріп отырады. Қазір сондай заман болды. Балабақшаға барсаң, видеокамерамен уже баланы көріп отырасың. Қазір адамдар ақиқат іздейді, шынайылықты іздейді. Неге менің эфирлерімде мыңдаған адамдар отырады? Себебі мен өзім кухнямнан шынайы, ешқандай болмыссыз өзімнің шынайы өмірімді көрсетем. Күйеуім мінім мынандай, балам мінім мынандай, мінім мен мынандай тамақ жеп отырмын деді. Ешқандай бір әсерленген, барған жерім барған, келген жерім. Себебі адамдар айтқан сөзі істеген ісімен уже болмаса, бұрынғыдай жаңағы молданың айтқанын істе, істеген істеме деген уже жоқ қазір. Қазір уже ол заман, все, 50 жылда ел жаңа, жаңарып кеткен уже. Қазір мен өзім 2010 жылдан бастап тыңдаған бір ұстазым болған. Өте сол кісіні прям боготворила. Жаңағы кісінің кітаптарын оқып, жаңағы кісінің YouTube-тан әңгімелерін тыңдап, сол кісіні вот біраз бұрын өмірін көрдім. Өте жақын. Өмірін көрдім, өсірген балаларын көрдім. Мына жағымда бәрі өліп қалды. Прям бірақ сәтте өліп қалды. Айтқан сөз істеген іспен абсолютно сәйкес келмейді. Вообще мына жасап жүрген нәрсесі, айтып жүрген халыққа, бірақ белгілі бір дәрежеде ол мені өсірді. Енді оған ризамын, бірақ мен өзімнің будущемді олай көргім келмейді. Жаңдай шынайылықты көргім келеді. Өмірден кәдімгі айтқан ісіңмен істеген ісің сәйкес келу керек. Сен бүгін мына жерде бірдеңкені айтып отырып, ана жерге барып ап, басқаны айту деген сол нәрсе уже будущем ол 50 жылда, тағы бір 20 жылда ол біздің балаларымыз вообще мен Елданам вообще кейде мен айтамын ғой, Елдана, мен сені бүйтіп сторисқа түсіре салайын дейді, десем зачем дейді, мен ондай емеспін ғой. Алдай алмайды уже. Мен балаларымнан ұяламын уже бірдеңкені алдай салуға, иә, потому что оларда полностью шынайылық. Менің қарақатым, таңатым уже оларға жандай, бізді түсірме, бізді нетпе, это твоя жизнь, хочешь өзіңді снимай, хочешь өзің өміріңді айт. Бізді мен балаларымды уже бүйтіп жандай неге көндіре алмаймын. Себебі олардың да границаларын, мазасын алғым келмейді. Оларды жаңа бірдеңкеге тұрғызып қойып, мысалы қазір неше түрлі проекттер жасауға болады балалармен, иә, тем более менікі отбасылық бір тәрбие болғандықтан. Бірақ мен балаларымның границасына кіргім келмейді. Балаларымның бір өмірін
бұзғым келмейді, қозғағым келмейді, оның өзінің ойы бар, оның өзін тыңдағым келеді. Өзі айтқысы келсе айтты, айтқысы келмесе, пожалуйста, это твоя жизнь. Сол секілді, мысалы, әркім өзінің шынайы өмірі болғандықтан, ертең бізде бәрі ақиқат болады. Ертең ол бала білетін болады, что сен оның әкесі емес екенін. Қазір айтпай-ақ қой, и шариғатта да бар. Асырап алған балаға 13 жасында ма, 18 жасында ма айту керек деген. Бірақ оны айтпай-ақ қой, оны ел айтады. Біздің қазақта сөз жатпайды. Біздің қазақтың келіндері мен күйеу балалар, жеңгелер мен жезделер любой көтешар. Любой тойда бірінші күн тойға бардың ба, все. Бүкіл сенің автобиографияңды кімнен шықтың, қайдан шықтың, қанша күйеуден қанша бала таптың, кіммен жүрдің, кіммен отырдың, кіммен іштің, кіммен іштің, бәрін айтып береді. Бізде келіндер мен күйеу балалар, жезделер мен жеңгелер деген институт бар. Біреудің автобиографиясын білгің келді ме, новый келген құдалар білгің келді ме, фук кетіп барасың да, жаңа бір жездесінен сұрасаң, барлығын айтып бірақ сұрамаңыздар, ондайды жаңағындай айтпаңыздар, негізі біреудің автобиографиясын түртпеңіздер. Біреу мен айтамын ғой, жаңа құдағи танушы, ене танушы, абысын танушы болмаңыздар. Өзіңді таны, өзіңді, өзіңмен айналыс деп. Сондықтан ол жаңағындай қорқудың қажет жоқ. Мен вообще ештеңкеден қорықпаймын. Біреу бірдеңкемді біліп қояды екен деп біле берсін, енді қайтесің. Өмір ол өмір. Бірақ сен махаббатың мен мейіріңді берген кезде, ертең ол бала өскен кезде ол сені еще больше уважать ететін болады. Ол өзін іші өш бартында сол туған шешесін даже тауып көріп алса да ол сені салыстырады, сопоставлять етеді да, қандай жерде өскенін көреді, қандай үйде махаббат алғанын көреді. Сондықтан қорқудың қажеті жоқ. Негізі мен осы қыздарға да, осы жерде отырған жігіттерге де батыр болыңдар деймін. Ештеңкеден вообще қорықпаңдар. Қорқу деген ол шайтаннан. Ол кезінде сол әлиялар, мәншүктер неге қорықпады, неге герой болды? Потому что қорықпады. Қорқа берген сайын, біздің қазақ өте қорқақ, бізде совет психологиясына қалып қалған. Совет үкіметінде қорқытып тәрбиелеген ғой, ойбай ет деп. И біз сол авторитарный режимді ары қарай, мына менің алдағы болатын бала сабағымда да сол айтатыным, авторитарный режимді тоқтатып гуманитарный, гуманный педагогикаға көшу. Иә, біз сол гуманныйға көше алмай жүрміз, соған көшуіміз керек. Өзіміздің баяғы жаңағы зере әжеміздің абайды тәрбиелеген гуманный бір психологиясының сіңілімнің қызының 2 ай болды, бірақ сіңілім бергенде қатты қиналды. Вот осы дұрыс емес. Туысқаннан бала алмау керек. Негізі енді алып қойсаңыздар, енді ары қарай Аллам бақ берекесін үйіп төгіп берсін, 2 адамға сана берсін, 2 анаға да. Бірақ желательно туысқаннан бала алмаңыздар. Сіңілден, әпкеден, жетім балалар өте көп. Бөтен жаңағындай кәдімгі өкіметтен жаңағы арызыңызды жазып, өзіңізді түсіндіріп, жаңағы көршілерден қазір не алады, характеристика, сондай секілді документтерді жинау арқылы наркоман болмасаңыз, алқаш болмасаңыз, наркологиялық неде учетта тұрмасаңыз, ешқандай бір жаман қылығыңыз болмаса, кәдімгі қарапайым қазақтарға да көп беріледі. Сондықтан, бірақ негізі туыстан алмаған жөн. Туыстан алған енді кішкене бізде қазақ кішкене қызғаншақтаумыз ғой. Ертең бала жақсы болып өсіп жатса, ертең ол семья жақсы болып жатса, ана өз туған ана көре алмай кетеді, қызғанып кетеді, өз баласын өз қызғанып кетеді, қасындағы адамды қызғанып кетеді. Сондай қызғанушылық бұл, қараптан қарап отырып қызғанамыз, біз бала тумай отырып бала тусақ ол үшін қатты қызғанып кетеміз. Бос сөз айтасыз, баяғы ата аналарымыздың ақылы өмір мектебінің тәрбие сөздері ғой дейді. Бос сөз емес, бұның бәрі өте өмірге қажетті сөздер. Мен осы жерде бір нені айтайын, менде әлі де отырады, ол қыз көп хат жазады, маған бір қыз баяғыда хат жазды. Менің шешем дейді, туып нағаш әжеме беріп тастап кеткен, басқа күйеуге шығып кеткен, басқа қалаға кетіп қалған. Нағаш әжеммен ауылда өстім дейді, 13 жасқа дейін, басқа ешкім болмады дейді, бауырларымыз, ешкім, бәрі жаңағыдай жамағайын туысқандар. Сөйтіп әжем 13 жасымда қайтыс болды дейді. Жаңағы туған анам кеп жерлеп бүйтті-бүйтті да, сонымен мені интернатқа өткізіп жіберді дейді қалаға. Интернатта жүріп сабақты тастап кеттім дейді. Оқымай сөйтіп бір таныс туыс бір кісілердің қасында Алматыда Алтын Орда деген базар бар, сол Алтын Орда базарында овощ саттым дейді. Қанша жыл, 5 жылдай овощ саттым дейді. Сөйтіп анда қонып мында қонып жүріп овощ саттым, істемеген күнәм жоқ, істемеген темекі де тарттым, арақ та іштім дейді, неше түрлі. Сөйтіп 18 жасында YouTube-тан сіздің осындай бұл сөз әңгімеңізді, жаңағы сіздің әңгімеңізді тыңдап қалдым дейді. Сөйтіп тыңдап жүріп полностью жаңағы нем өзгерді дейді санам. Сөйтіп бір-екі жылдың ішінде күйеуге шықтым, балалы болдым.
сол семинарларыма келіп, маған гүлін әкеп, сіз менің енем болдыңыз, сіз менің шешем болдыңыз, сіз менің әпкем болдыңыз. Қанша түндерде жылап жатып, сіздің YouTube-тан осы сабақтарыңызды Instagram-нан оқып, сіздің семинарға барып, кәдімгідей бір қазақтың қызын сіз аяққа тұрғызып жібердіңіз дейді. Егер де сол кезде менің қасымда жүрген қыздар жеңіл жүріске жүріп кеткендер көп, араққа салынып кеткендер көп, наркотикқа салынып кеткендер көп дейді. Сол базарда тұрбақ дейді. Бір күйеуден бір күйеуге шығып, қиналып, баласын тастап, баласын туып тастап, сол кезде детдомға тастап жатқан қыздарды да көрдім дейді. Қасымда бірге жаңағы овощ сатып жүріп дейді. Түрлі қиындықтарды көрдім дейді. Бірақ сол сіздің салып берген сара жолыңызбен дейді. Сіздің салып берген жолыңызбен үйлі болып, қазақтың мықты деген азаматына күйеуге шығып, міне үлкен отбасы болып отырмын. Енем бар, жаңағы күйеуім бар, туған туысым бар. Жалғыз едім кезінде. Әжем өлген кезде өліп қалам деп, асылып өлем деп қанша рет тамырымды кестім. Сол кезде сіз маған өмір сыйладыңыз дейді. Сондықтан менің бұл әңгімелерім бос әңгіме емес. Кәдімгі әрбір қазақ қызына, менің артымда өсіп келе жатқан қыздарға керек әңгіме. Егер де сіз оны бос сөз деп тыңдасаңыз, ол сіздің миыңыздың жеткен дәрежесі, сіздің өміріңіздің жақсылығы. Демек, сізде ене де бар, күйеу де бар, жағдайыңыз төрт бұрышты. Одан да жақсы бола берсін, бағыңыз еселене берсін, менің әңгімемді тыңдайтын адамдар бар. Қиналып жүрген мен өзімде сондай ауылдан шықтым, базарда көп жүрдім, Алтын Орда, барахолка, көп уақытым сол базарда жүрген қыздарды көрдім, қиналып жүрген қыздарды көрдім, адасып жүрген қыздарды көрдім. Сондықтан сол қыздарға бұл менің әңгімелерім өте қатты керек. Мен айтпағанда кім айтады? Сіз секілді мықты адамдар, төрт дүниесі түгел адамдар үйде жатып ап комментарий жазуға ғана күші келеді. Ана жұлдыздың астынан бір комментарий, мына жұлдыздың астынан бір комментарий. Ал мен уақытымды осындай әңгімелермен өткіземін. Мейлі мүмкін 10 жылдан кейін, қазір адамдар тыңдамаса да 20 жылдан кейін тыңдайды. YouTube аман болса, Instagram аман болса, осы жерде қалады осы әңгімелерім. Осы әңгімелерімді болашақ ұрпақтарға арнаймын, сіздерге болмаса да. Мүмкін сіздер мені тыңдамайтын шығарсыздар. Мен сіздермен жасты болып тұрғаннан кейін, мүмкін сіздердің бір өмірлеріңізде қазір барлығы күшті болып тұрғаннан кейін, ал мен сондай возрастқа келдім, бала тәрбиеледім, 25 жылдықтай мені отбасымен бәрін өзімнің қолымнан осылай жасап шыққаннан кейін мен self-made-пын. Ешқандай менің атақты бір туған туысым жоқ, министр көкем жоқ, немесе жаңағындай жез таңдай әнші емеспін, күміс көмей ақын емеспін. Өзімді өзім жасаған әйелмін. Сондықтан мен де осындай қазақтың қыздары базарда құлап қалмас екен, әрбір еркектің астында тряпка болып жатып қалмас екен деп айтам әңгімемді. Так вот, ұрысқақпын, иногда ұрысып кетемін. Сіздер ұрыссаңыздар, мен де ұрысам. Саламатсыз ба, жас келінмін, үлкен шаруашылығымыз бар, ата-енеммен тұрамын, таңертең ерте тұрамын, ұйқым қанбайды дейді. Жарығым, алтыным. Осындай келіндерге айтамын ғой мен әңгімемді. Саналы түрде өмір сүріп бастау керек. Мен кезінде тоже кіші келін болдым, монша жуатынмын. Моншаға адамдар кеп түсіп атады, жаңағы енді ауылда монша деген проблема ғой. Талғат күшті қып бір үш бөлмелі монша салып тастаған, ана моншаны күні бойы біреу кісілер келіп түсіп атады, біреулер кетіп атады. Сонда ойбай, бір жарым сағаттай отырыппын ғой, үйдегілер тұрып жатыр. Сонда мен саналы түрде жуатынмын жаңа моншаны. Мен өмірімнің бір қиындықтарын жуып жатырмын. Мен жаңағы хлоркамен сеуіп бір қандай осы уақытқа дейін пол жуып жүрсем де осы қиындықтарым жуып жатырмын. Бұдан кейін менің өмірімде бұдан артық қиындық болмайды. Таңертең қиналып жаңағы таңғы 5-те тұрамын, барып барахолкадан жаңа товар алып келемін, Алтын Ордадан барып нелерді алып келемін. Сонда оянған кезде мен болашағым үшін оянып жатырмын. Мен өзімнің мықтылығымды тәрбиелеп жатырмын. 20 жаста ояну оңай, 25 жаста. Мына қартайған кезде ұйықтау қиын. Ой, 20 жаста ояну қиын, қартайған кезде ұйықтау қиын болады. Сондықтан мен кейін жақсы ұйықтауым үшін қазір оянам деп сөйтіп ұйықтайтынмын. Представляете, мен Камилям тегін Назарбаев университетіне оқуға түскен кезде, Камилям жаңағы Будапештке оқуға түскен кезде тегін, Елданам Массачусетс қаласына Америкаға 300 мың доллардың грантын ұтып алған кезде, мен сол жуған, сол кездегі оянғаным үшін қуандым. Мүмкін қыздарыма құдай сөйтіп сана бермесе, балаларыма
мен мүмкін қазір 1 миллиондап 2 миллиондап кредит алып балаларымды бір жаңағы неге оқуға тығып төлеп қиналып жүретін едім иә. Камилямның парақшасын қараңыздар, қазір өзін өзі төлейді, өзі онлайн сабақтар үйретеді, өзі ағылшынша үйретеді, өз ақшасын өзі табады, өзі сол грециясына қыдыруына подружкалармен өзі жүреді, бізден вообще бір тиын алмайды иә. Сол кездегі аллам балаларыма сана бер, болашақ ұрпағыма сана бер. Қазір пол жуып жүрсем де кейін 50-ден асқанда ешкімге аузына қаратпа. Ең жаман дүние адамның қолына қарау иә. Сондықтан жаңағы 20 жастағы келін таңертең оянғанда күліп оян, мен болашағым үшін оянып жатырмын. Мен білемін, что қартайғанда мен жат көзім жұмып, қазір мен енді уже былай қарасаң четвергтің обетінде отырмын, кәрі адаммын ғой. Енді кәрі емес, но енді 43-тегі адаммын, орта жастағы иә. Қазіргі кездің өзінде ұйықтай алмайтын адамдар бар иә. Мен қазір жатқан жерде қатып қаламын, самолетқа отырамын ба қатып қаламын, аэропортта отырдым ба сол жерде қатып қаламын, себебі ұйқым тыныш. Мен қазір ұйқым тыныш болу үшін мен сол кезде ерте ояндым. Сондықтан жас келіндер, қазір оянған кезде таңертең болашағым үшін, ертеңгі байлығым үшін оянып жатырмын. Қазір мен енеме қызмет істесем, сол полды қазір жуып жүрсем, мен ертең 40-қа келгенде пол жумай ақ қояйыншы. Ертең 40-қа мен қазір ыдыс жумаймын үйде. Енді ол үлкен қыздары барлар да сөйтетін шығар, ыдыс жумаймын, пол жумаймын, себебі мен уже кезінде жуып тастағанмын. Кезінде уже мен соның бәрін отработала. Құдай төбемнен қазір ұрып бірдеңкені беріп тастаған кезде сен қасарысып, енеңе ренжіп, өміріңе ренжіп, тағдырыңа ренжіп, күйеуіңе ренжіп жусаң, сен өмір бақи 40 жыл 50 жыл жуа бересің. Ал сен вау деп жусаң, міне екі ақ вариант бар. Біреу қабағын екі сегіргізет болып уау деп жуу, ана өміріңді риза болмай қиналып, менің күйеуім оңбаған, енем оңбаған деп жусаң, ертең өмір бақи сол әңгіме болады. Ал енді екінші вариант, ой жаным менің так ойнайым тұрыпты ғой, кеше менің оқырмандарыма бір рет сәлем айта салшы, ботам менің ояныпты ғой, менің ботам лагерьге барайын деп сатты, міне такунай деген, такунайсик деген бала пантик жарқырап күн шықты менің балама. Ал қоштасамыз қазір, тоқтатыңдар, чай беремін қазір, қазір мен саған қашып пісірем. Сол көп сөз бұқ сөз, енді шынымен көп сөйлеп кеттім. Сол айтқым келгені, вау деп ояну керек таңертең тұрған кезде. Болашағым үшін оянамын, ертең тыныш ұйықтау үшін бүгін оянамын. Бүгін ұйқымды мазалай беріңдер, зато мен ертең вау деп өмір сүремін. Вот мен сіздерге живой примермін. Шынымен қазір мен посуда, вообще посуда жумаймын, кесені бүйтіп, кесені мына жаққа бүйтіп қоймаймын. Қыздар өздерің қойсаңдар қойып алыңдар деп иә, потому что отработала, отработала, надо отрабатывать. 20 жастасың ба, оян, біреу оятып жатыр ма, не дейді, тұр-тұрдан хабар келсе ұйқыдан маза кетеді дейді. Біреу оятып жатыр ма, вау деп оянып алу керек, чтоб ертең ұйқың тыныш болу үшін. Сол әлем сіздермен әдемі болсын. Менің әңгімем керек әңгіме, кез келген қазақ отбасына радио сияқты қосып қойсаңдар вообще вообще проблема болмайды. Сол еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, дастархандарыңыз тоқ болсын, келіндеріңіз мейірімді болсын, махаббатқа тоқ болсын, ұлдарыңыз ұлағатты болсын, мықты болсын, қыздарыңыз қылықты болсын, күйеу балаларыңыз патша көңілді, иман жүзді болсын, ұлдарыңыз аңсаған оқуларына түссін, қыздарыңыз да барлығы сіздерде жақсы болсын. Ұл сұрасаңыздар ұл берсін, қыз сұрасаңыздар қыз берсін, өмірлеріңіз күшті сұлу ғұмыр болсын. Әумин, аллаху акбар, әлем сізбен әдемі болсын.